Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Сирияның солтүстік аймағынан жусан операциясы кезінде елге қайтарылған қазақстандықтар арасында 6 ер адам және 1 әйелге қатысты терроризмге қатысы бар деген күдікпен қылмысты іс қозғалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл жайында Ұлттық қауіпсіздік комитетінің департамент басшысы Бақытбек Рахымбердиев журналистермен өткен брифингте мәлім етті. Еске сала кетейік, күні кеше Ақорда баспасөз қызметі құтқару шарасы туралы деректі видеоролик ұсынды. Онда қаңтардың 5 мен 6 аралығында Сириядан 30 бала мен 17 ересекті елге әкелу барысы көрсетілген. Жусан операциясы аясындағы елге оралған қазақстандықтарға қатысты елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үндеу жасады. Жусан операциясы Сирия мен Ирактағы террористік қақтығыс аймақтарды адасып жүрген қазақстандықтарды елге қайтару үшін жүргізіліп отыр. Құзырлы органдар қаңтардың 5 мен 6 аралығында елге 47 азаматты әкелді. Оның 30-ы 1 мен 5 жас аралығындағы балалар, 11-і әйелдер, қалған 6-ау ерлер. Осыған орай елбасы үндеу жасады. Олардың барлығы террористердің бақылауында болған, әр жағдайлармен алданып, уақытысында кризис болып жатқан Сирияға оларды алып кеткен. Ол жөнінде айтқанбыз. Біраз адамдар олардың айтқанына алданып сол жаққа барды. Көпшілігі сол жерде соғыстың арасында қайтыс болды. Мына адамдарды біз мемлекет ретінде қолдау көрсетіп, бізге достық қарым-қатынасы бар мемлекеттің көмегіменен, Қазақстанның ұшағыменен алып келдік. Сондықтан қақтығыс аймағында еріксіз жүрген азаматтарымыз, әсіресе балаларды қайтару жөнінде жұмыстарды біз жалғастырып беретін боламыз. Арнайы түсірілген бейнетаспада көрсетілгендей, әскерилер мен құтқарушылар 47 қазақстандықты Сирияның солтүстік өңірінен алып келді. Балалар үшін қолайлы ұшу шаралары жасалғаны көрсетілген. Ал ер адамдарды ұшаққа көзін жауып кіргізіп жатыр. Қазақстандықтар отырған борт Ақтауға 6 қаңтарда түнде келіп қонды. Әйелдер мен балалар арнайы карантин орталығына орналастырылды. Туған жерге оралғандардың қуанышы мен өкініші қатар. Катку мама, да, и я была в таком вообще, как будто я предала свою страну, что моя страна меня не оставила, вернула меня там, что, ну, все-таки мы же предали же, как бы уехали. Елге қайтарылғандардың ішінде батыс қазақстандықтар да бар. Мына қайтарылған біздің азаматтарымыз Астана, Алматы қалалары, Алматы, Атырау, батыс Қазақстан, Қарағанды, Маңғыстау облыстарының тұрғындары болып келді. Осы оралған азаматтардың жетеуіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Осы қайтарылған азаматтардың ішіндегі 6 ер кісі және 1 әйел кісіге істерінен үстінен қылмыстық істер қозғалды. Осылар жайында және басқаларды қайтарылған азаматтар бойынша толық сол террористік әрекеттерге қатысы толығымен тексеріледі. Және егерде ондай жағдай дәлелденсе, әрине қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ланкестік қақтығыс ошақтарында адасып жүрген отандастарымызды іздеп табуға бірқатар елдер мен гуманитарлық ұйымдардың да көмегі тиген. Бірқатар шетелдік мемлекеттермен тығыз қарым-қатынаста болып, бұл шараны іске асырдық. Оның ішінде көптеген мемлекеттер бар, ішінде Америка Құрама Штаттары да бар. Сирияда көз жұмған ұлы Еркебұланның анасы келіні мен немерелерін көру арманым дейді. Ботагөз Мақатованың ұлы 2012 жылы 17 жасында Египетке оқуға барамын деп Сириядан бірақ шыққан. Әу баста намазға жығылған баласына қарсылық көрсетпеген атана мұның арты осылай боларын білмедік деп егіледі. Осыдан 2 жыл бұрын Сирияда көз жұмған ұлынан 3 бала қалған. Өздері неттен отыр келеміз деп уже былтыр айтқан. Но вот енді пока ондай мүмкіндік болған жоқ алып келуге. Енді қазір олар енді ояқта енді жағдайын біліп отырсыз ғой, соғыс болып отырғасын өздері шығамыз деп бері қарай өздері ұмтылып келе жатыр. Бәрі окруженияда, ояқта енді окружение соғыс болып отыр ғой. Қазір енді бұлар толпамен шықты бұл жерден, но бірақ әлі баратын жерге әлі жеткен жоқ. Ботагөз сияқты елімізде 110 ана балаларын іздеп елге қайтаруды армандап жүр. Ресми мәліметтерге сәйкес қазіргі уақытта Сирия, Ирак және Ауғанстандағы ұрыс алаңдарында шамамен 380 қазақстандық жүр. Олардың көбісі әйелдер, олармен бірге тағы 400-500-ге жуық балалар тұрып жатыр. Ал қақтығыс ошақтарынан қашпақшы болған қазақстандықтардың өлім жазасына кесілгені туралы да мәлімет бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Батыс Қазақстан облысының прокуратурасы заңды аяққа таптаған колледждерді анықтап отыр. Прокурорлық тексеріс нәтижесінде оқу ордалары студенттерді жатақханамен қамтамасыз етпей, сабақты дұрыс жүргізбей, қаражатты негізсіз пайдаланған деректер тіркеліпті. Облыс көлемінде жұмыстанып жатырған білім ордаларының алтауында өзге қаладан келіп оқитын студенттеріне арналған жатақханалардың жоқтығы анықталып отыр. Ал мемлекеттің тапсырысы арқылы қызмет жасап отырған білім ордалары аталмыш талапты орындауы шарт. Сондай-ақ, Ақсай техникалы колледжі оқушы санын негізсіз артырып, бюджеттен заңсыз 3 миллион теңге алыпты. 116 тұлғаға көбейтілген тізімнің құрамында бұрын оқу ордасын тәмамдап кеткен түлектермен оқудан шығып қалған студенттер болыпты. Заң бұзушылықтардың қатарында сабаққа қатыспай, тұрақты жұмыс жасап жүрген студенттерге шәкіртақы төлеген деректер де тіркеліп отыр. Мұндай фактілер Бөкей орда, Жалпақтал, Қаратөбе, Теректі, Сыры мен Шыңғырлы аудандарында орын алған. Барлық жерде жұмыспен қамтамасыз етілген түлектердің санын жасанды арттыру және колледждердің әкімшілігі тарапынан оларды жұмысқа орналастыру қолдау көрсетпеуі және де орын алып отыр. Атап айтсақ, Жалпақтал ауданының колледжінде 2017 жылы жұмысқа орналасу көрсеткіші 92% құраған. Тексеріс көрсеткіштің 300-де 48% екендігін көрсетті. Өйткені 41 студент жұмысқа орналасу туралы жасанды мәлімет тапсырған екен. Орал қаласының газ, мұнай және салалық технологиялар колледжінің кейбір студенттеріне оқу журналына белгі қойылғанмен олар сол күндері шетелде болғаны анықталды. Жалпы прокурорлық тексеріс нәтижесінде бюджетке барлығы 8 миллион теңгеден астам қаражат қайтарылды және жауапкершілікке 72 лауазымды тұлға тартылды. Орал қаласында 29 мұз айдын құйылған. Өйткені суық түсе қаңырап қалатын ойын алаңдары бүгінде мұз айдындарын айналып, спортпен шұғылданушыларға коньки тебуге жағдай жасалған. Жалпы шаһар аумағында мұз сырғанақтарына келушілер қатары көп дейді мамандар. Тіпті демалыс күндері табиғат аясына тынығушылар еселене түсе көрінеді екен. Мәселен, Достық 203 мекен жайында орын тепкен хоккей тебу алаңында 90 айында жасанды мұз құйылған. Десе де демалыс күндері орын алған жауын шашын мен боранның салдарынан мұз алаңынан қайта құру шаралары жүруде. Погодный фактор, который не позволял нам работать. Мәселен, бір күнде тек үш алаңға қайта су құйылады. Өйткені бір алаңға екі көлік су жеткізеді. Ал мұз тегіс түсу үшін бақылап тұру маңызды. Сонымен қатар кейде бір жасаған жұмысты бірнеше рет қайталауға тура келеді. Өйткені алаң ашық аспан астында тұрғандықтан жауын шашын кезінде мұз бетін қар басады. Ал қарды тазалау барысында мұз беті білінеуі мүмкін. Қалалық дене тәрбиесі және спорт бөлімінің бас маманы Артур Шерғалиевтің айтуынша, қазір Оралда 29 мұз айдыны жұмысын бастады. Оның 11-і хоккей қорапшасымен қоршалған. Оларға келуші балалардың саны 1000-нан асады. Шамамен де марттың аяғына дейін тұрады, наурыз айының аяғына дейін. Жалпы мұз құю жұмыстары біткеннен кейін әртүрлі спорттық ойындар өтіп жатты. Регбенди сияқты хоккей, шайбалы хоккей және допты хоккейлер. Орал спорт клубының мұз құйылу жұмысы бітті, уже іске қосылып, жаңағыдай 20-40 көлемінде орал спорт клубының жанында Деркөл кентінде қысқы демалыс мезгілінде жарыстар өткізілді. Бүгінгі таңда Маметова, Тұңғыш президент алаңы, Сити-центр ойын сауық орталығы, жастар стадионында, Евразия мен Атамекен туристік базаларында және қалада 11 мектептің ауласында мұз алаңдары жұмыс жасап тұр. Бұған қоса мұз қорапшаларының қасында коньки, сырғатпа, таяқты жалға беретін пункттерде жұмыс істейді. Қысқы демалыс кезінде мұнда келушілердің саны көбейеді, ал аяз күндері сырғанаушылардың саны азаяды. Балалар мен ата-аналар бірге келіп коньки тебеді екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жалпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Қалалық әкімдік пен полиция қызметкерлері әкімшілік кодексінің 505-ші бабын аяққа таптап, абаттандыру ісінде салғырттық танытып жүрген кәсіпкерлердің жолын кесу үшін арнайы рейдке шықты. Шараның мақсаты өзіне тиесілі аумақта қар жинамаған кәсіпкерлермен күресу. Ақұлпаны дер кезінде жинамаған бизнес субъектілері қандай жазаға тартылмақ? Толығырақ келесі бейнеқатарда. Облыс орталығында кәсібін дөңгелентіп бірнеше адамға жұмыс орнын ұсынып отырған кәсіпкерлердің саны жыл сайын артып келеді. Олардың жұмыс жасауына мемлекет мүмкіндік жасағанымен кәсіпкерлердің де жауапкершілігі мол. Бірінші кезекте бизнес субъектілері қаланың абаттандыруына үлес қосып, өздеріне тиесілі аумақты тазалап жинауға міндетті. Бұл тапсырманың орындалуы әсіресе қыс айларында қиындай түседі. Кәсіпкерлер өздеріне тиесілі аумақты қардан тазартып, ақұлпаны арнайы полигонға жеткізуі шарт. Жергілікті полиция қызметкерлерімен тағы да осы түсініктеме жұмыстарына шығып жатырмыз. Өзіңіз көріп тұрғаныңыздай мына кәсіпкерлік субъектісі қарды тазартқанымен жаңағы қарды уақытылы шығармаған арнайы белгілеген орынға шығару керек. Сол бойынша қатысты түсініктеме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Кәсіпкеріміз есебінен төлейді ма?
абаттандыру ережесіне сәйкес, жеке тұлғалармен кәсіп заңды тұлғалар есік алдында, іргелес аумақтағы қарды өз есебінен жаңағы шығару керек. Қалалық әкімдік пен полиция қызметкерлері қарды тазаламай жұмысына салғырттық танытқан кәсіпкерлермен күресу үшін арнайы рейдке шықты. Сала мамандары бұған дейін ағылпаны жинамаған бизнес субъектілеріне ескерту берілгендігін айтады. Қазіргі таңда алдын ала ескертіп жатырмыз. Ескерту қағазында ескертіліп, барлық мекемелерде ескертіп жатыр. Әкімдік қызметкерлерімен бірігіп жұмыстар жүріп жатыр. Ал мысалға заң бұзған адамдар қандай жауапкершілікке тартылады? Заң бұзған адамдар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы 505-ші бабымен жауапкершілікке тартылады. Қарды тазаламаған кәсіпкерлермен күрес алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Қунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ғарек телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Кезекті сөзді әріптесім Сергей Улановқа табыстаймын. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. В Сирии казнили несколько казахстанцев. Почти у всех детей, возвращенных из Сирии, отцы погибли. А 7 возвращенных из Сирии казахстанцев подозреваются в терроризме. Об этом стало известно на брифинге в Министерстве иностранных дел Республики Казахстан. Казахстанка Ботагоз Махатова из города Сатпаев в Карагандинской области рассказала о погибшем сыне в Сирии. Он уехал учиться в Египет, а оказался там, рассказала женщина на брифинге в МИДе. Изначально сын просил читать намаз, но родители были против, возраст не тот. Но в итоге мы разрешили. Может, это и была нашей ошибкой, признается женщине. В 2016 году ее сын погиб. Теперь женщина надеется вернуть из Сирии сноху и внуков. Они сейчас не могут выйти из окружения. До места назначения они еще не дошли, так как там боевые действия. Идут пешком. Там везде заминированные поля, рассказывает женщина. А я вот разговаривала по скайпу раньше с сыном. Это, вот в этом плане он говорил. Вот, и вот, вот не знаю, вот всегда, когда вспоминаю, я плачу. Он мне говорил всегда: мама, ты, говорит, меня прости, потому что я, говорит, не знал, что так случится. Постоянно, когда я это вспоминаю, я плачу. Вот сейчас так его нету. Мне, конечно, хотелось бы, чтобы он был жив, он приехал. Вот со всеми, кто приехал. Но мне его не ждать. Я вот в данный момент я жду свою сноху, внуков хотя бы их увидеть. Начальник департамента КНБ Бахтбек Рахмбердиев рассказал о некоторых деталях уникальной операции по эвакуации казахстанцев из Сирии. Он сообщил, что почти у всех детей, которые вернулись в Казахстан из Сирии, отцы погибли. Они вернулись на родину с матерями. Есть данные о нескольких казахстанцах, казненных террористами в Сирии за попытку бегства. В отношении 6 мужчин и одной женщины сейчас ведутся досудебные расследования по подозрению в участии в террористической деятельности. Здесь надо отметить, что конфликт в Сирии, Ираке, Афганистане длится уже несколько лет. И с этого периода ряд граждан, ну, конечно, не в таких масштабах, и, можно сказать, понемногу, они были возвращены постепенно в течение нескольких лет. Только порядка 40% из них привлечены к уголовной ответственности. И некоторые уже даже и вышли на свободу. Напомним, 6 января в результате гуманитарной операции правоохранительных органов и МИДа 47 граждан Казахстана, в том числе 30 детей, были эвакуированы из Сирии. В связи с этим президент Назарбаев сделал заявление. Они были под контролем террористов. Они обманулись и их увезли в Сирию. Многие погибли. Мы привезли их на казахстанском самолете. Поэтому привозить наших граждан, особенно детей, из зон боевых действий мы продолжим. Согласно официальным данным, сейчас в зонах боевых действий в Сирии, Ираке и Афганистане остаются около 380 казахстанцев. Многие из них – женщины. Вместе с ними проживают 400-500 детей. Я была в таком вообще, как будто я предала свою страну, что моя страна меня не оставила, вернула меня там, что, ну, все-таки мы же предали, же, как бы уехали туда, в чужую страну. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК-42 из Астаны. В 2019 году 50 населенных пунктов Западно-Казахстанской области планируется обеспечить чистой питьевой водой. За 2 года уровень водообеспеченности в регионе вырос с 30 до 50%. За это время было проложено 2000 километров сетей водопровода. Также из бюджета субсидируются затраты на питьевую воду для сельских жителей. Управлением ведется работа по субсидированию стоимости питьевой воды сельским населенным пунктам.
В 2018 году на эту программу был выделен более 1 млрд тенге. Получается, согласно этому субсидированию, сельские жители получают питьевую воду по доступной цене 40 тенге. В Западно-Казахстанской области на разных этапах реализации находится 40 проектов по программе государственно-частного партнерства. В ней активно принимают участие бизнесмены области. По 5 проектам на сегодняшний день уже заключены договоры. Что это за проекты и с какими проблемами приходится сталкиваться при их реализации, узнали наши корреспонденты. ГЧП представляет собой сотрудничество между государством и бизнесом с целью реализации общественно значимых проектов в широком спектре сфер деятельности. От развития стратегически важных отраслей экономики до предоставления общественных услуг в масштабах всей страны или отдельных территорий. Действовать в Казахстане программа началась в 2008 году, однако активно пользоваться ею бизнесмены стали не сразу. Только в 2012 году они смогли полностью понять, что им дает эта программа. Поэтому сегодня ГЧП набирает обороты. Государство обеспечивает частного партнера предоставлением земельного участка, проведением инфраструктуры, ИКИ, благоустройства, а частный партнер берет на себя обязательство строительства объекта или оснащения техническим оборудованием, и в срок эксплуатации, указанный в конкурсной документации, частный партнер полностью берет на себя обязательство в течение всего договора обслуживать и модернизировать по объектам, которые были ему переданы. Применяется программа ГЧП сегодня в сфере образования, здравоохранения и, конечно, в строительстве. Последнее особенно популярно. Необходимо отметить, что многие сегодня путают ГЧП с государственными закупками. А это совершенно две разные вещи. Если при государственных закупках бизнесмен заходит в проект на 2 года, максимум на 3, при этом он не знает, будет ли в следующем году работать в этом проекте. Поэтому он не заинтересован вкладываться в качество и оборудование. А ГЧП предполагает долгосрочный характер. Договора заключаются от 3 до 30 лет. На сегодняшний день в западном регионе реализовано 2 проекта в сфере строительства дорог и 3 проекта в сфере здравоохранения. Приобретение магнитно-резонансного томографа в областную клиническую больницу. Там же в областной клинической больнице подписан контракт по аренде и реконструкции столовой. Третий контракт, который был реализован, это строительство и эксплуатация врачебной амбулатории в селе Лубенко в Чингирлазском районе. Бизнесмены Уральска понимают все преимущества этой программы, но в ней тоже есть проблемные вопросы. Например, имеются трудности в привлечении инвесторов. Не все инвесторы готовы идти в районы, отдаленные поселки, так как это для них в финансовом плане не очень может и выгодно. Но государство делает все возможное, чтобы привлекать инвесторов. Мы совместно с НПП «Атамикен» тесно работаем по привлечению инвесторов. И создаем все условия для того, чтобы любой из наших проектов был выгоден так и для частного партнера, так и для государства. В прошлом году в западном регионе было реализовано 3 проекта ГЧП, 2 на стадии завершения. Олег Великий, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Уральских предпринимателей штрафуют за неубранную территорию. Согласно правилам о благоустройстве, представители бизнес-объектов обязаны приводить в порядок участок, прилегающий к зданию. Сотрудники местной полицейской службы совместно с акиматом города проводят рейды, в ходе которых проверяют, как исполняются обязательства. Вот этот снег нужно убрать. Вы сегодня в течение дня уберите, пожалуйста, вот до вечера. Вам срок, мы вечером приедем, проверим. Сотрудники местной полиции связываются с непосредственными руководителями бизнес-объектов. Именно на них лежит ответственность за уборку, прилегающей к предприятию территории от снега. Первый раз выносится предупреждение. За повторное нарушение непослушным бизнесменам придется расплачиваться. Юридические и физические лица уведомлены, и уведомление всем раздано. В случае с их стороны не будет убран снег с территории, на них будет наложен штраф, административный штраф. Выложить из кармана придется от 20 МРП. Это свыше 50 тысяч тенге. Итоговая сумма штрафа будет зависеть от величины бизнес-объекта. К тому же необходимо не только очищать, но и самостоятельно вывозить снег. Как вы видите, вот объект бизнеса очистил территорию, но своевременно не вывез снег в специально отведенное место. Вот мы сейчас с этими проводим беседу, чтобы он в свое время очищал. По
несвоевременной очистке территории уже составлен ряд административных протоколов. Тем временем в области ожидается оттепель. Неубранный снег начнет интенсивно таять. Это доставит немало проблем горожанам. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Западно-казахстанским педагогам повысят заработную плату. Об этом на брифинге в службе региональных коммуникаций сообщила руководитель управления образования Шолпан Кадырова. Также в регионе планируется построить несколько новых школ и общежитий для студентов колледжей. В учебных заведениях области до сих пор продолжается переход на обновленное содержание. Им охвачено более 70% учащихся. За счет местного бюджета школы обеспечиваются учебниками и методическими комплексами. Позволило повысить заработную плату с 1 сентября 2018 года 2380 педагогам и с 1 января 2019 года 2210 учителей области будут получать надбавку за уровень педагогического мастерства. Повышенную зарплату получат более 2000 воспитателей и более 3500 учителей. В учреждениях образования испытывается дефицит 83 педагогов начальных классов по русскому языку и математике. Для решения этой проблемы второй год подряд выделяются гранты из областного бюджета. Большие успехи отмечаются и в профессиональном обучении. 80% выпускников колледжей трудоустраивается. О том, студентов на базе индустриального колледжа, на базе колледжа политехнического колледжа, колледжа в Аксае, медицинского колледжа. Сегодня для иногородних студентов в 20 организациях ТИПО имеются общежития, в которых проживает свыше 1500 студентов. Еще одной важной проблемой является решение вопроса дефицита ученических мест и аварийных школ. У нас определено 5 аварийных и 5 трехсменных школ. И на сегодняшний день, что касается аварийных школ, по двум школам проектно-сметная документация практически завершена и начнется строительство школ в Акжаикском районе. Это школа-гимназия на 300 мест с интернатом на 100 мест. И решение проблемы аварийной школы в Касталовском районе. Это Касталовская школа имени Алмура Разбаева на 600 мест. Вопросы со строительством еще 3 школ, 2 в Уральске и 1 в Акжаикском районе будут решаться за счет республиканского бюджета. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. Жители Уральска стали меньше болеть ОРВИ и гриппом. Об этом сообщили в Управлении охраны общественного здоровья. Эту тенденцию санитарные врачи связывают с увеличением числа людей, получивших вакцинацию от гриппа. Санитарные врачи отмечают, что пик заболеваемости ОРВИ и гриппом ожидается в феврале. Текущую эпидемиологическую ситуацию они называют стабильной. С начала сезона был вакцинирован от гриппа на бесплатной основе 29,5 тысяч человек. Еще 2000 уральцев получили прививки на платной основе. Количество больных ОРВИ за эпидсезон 2018 нашего года, значит, да, составило 4290, а в сравнении с прошлым годом 5523. Вот, идет снижение. Эпидсезон у нас с 1 октября идет и по май месяц. Вот до сегодняшнего дня, значит, подтвержденно лабораторно грипп за эпидсезон, значит, только один случай. Один случай у нас до 14 лет неорганизованный ребенок. Специалисты отмечают, что если вирус попал в организм с ослабленной иммунной системой, то он с большой долей вероятности вызовет осложнения. В поликлиниках города заявляют, что в этом году количество пациентов ниже, чем обычно. Заболеваемость в прошлом году было 54, в этом году 34. За январь месяц, вот имею в виду, 2019 года. Вот. Вакцинация подлежала 2951 человек, население наше. Это малоимущие слои населения, это диспансерная группа детей, которые часто болеют, это лица 65 лет и старше, это беременные. Также специалисты советуют не забывать о мерах профилактики. Это одеваться потеплее и применять народные средства – чеснок, лук и лимон. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. За год в Уральске от укусов животных пострадало около 1000 человек. Это только официально зарегистрированные случаи. Как сообщают врачи-санэпидемиологи, заболевание бешенством среди людей не зафиксировано. При этом выявлены зараженные животные. Люди, которые контактировали с этими животными, были обследованы и получили полный курс прививок. Специалисты напоминают, что от бешенства лечения нет, поэтому при укусе стоит немедленно обработать рану и принять лекарства, предотвращающие заражение. Сперва надо мыть по проточной водой в течение 10 минут
интенсивно надо мыть. После этого надо обратиться за медицинской помощью в ближайший травмпункт, к врачу-хирургу или травматологу. В Уральске сгорел пивной ларек. Пожар произошел по адресу проспект Абулхайрхана, 74А. Огнем было охвачено 20 квадратных метров. Вызов в дежурную часть пожарной службы поступил 10 января в 8 часов 27 минут. Предполагаемой причиной возгорания специалисты называют короткое замыкание счетчика. На месте пожара участвовало 9 человек личного состава и 2 единицы техники. Причиненный материальный ущерб и лица, виновные в возникновении пожара, устанавливаются. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.